мына жерде әдемі сұрақ пойызда болғанда намазды отырып оқуға бола ма дейді көпшілік адам қазір пойызда жүреді самолетте жүреді көлікте жүреді бұл мәселе көп қойылатын сұрақтардың бірі айта кетсек жалпы пойызда жүрген уақытта жағдайға қарайсыз сіз енді бір көпеде жатсыз жаныңызда үш адам болады сізден басқа төртеу ғой енді немесе екі адамдық мысалы үшін немесе пласкарт болады бұл жерде енді сіз адамдардан сұрайсыз намаз тұрып оқу керек қой намаз уақыты келді бауырым намаз оқып алсам бола ма немесе жағдайға қарайсыз тұрып сұрағанда намаз оқуға мүмкіндік рұқсат беретін болса жағдай болатын болса тұрып оқу керек өйткені намазда қиям тік тұру бұл намаздың парызы егер адам мүмкіндігі бола тұра отыр намаз оқитын болса оның намазы дұрыс болмай қалады сол үшін адам барынша не тұрып оқудың әрекетін жасау керек ал тұрып оқуға мүмкіндік болмайтын болса онда не онда отырып оқысаңыз иншалла ештеңе кетпейді бірақ бір ескере кететін нәрсе мынау намаз оқитын бауырларға айтатын нәрсе сапарға шыққан уақытта кішігірім жай намаз болатын болса ә, иншалла намазды пойызда намаз оқитын орындар табылады иншалла алайда мүмкіндік болмаған уақытта отырып оқыса иншалла ештеңке болмайды иншалла әл маруа компаниясы бізбен бірге болыңыздар қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет